Біріншілігінде 2 рет күміс алды Қоңқабаев. Азия біріншілігінде 5 рет күміс алды. Я думаю, что и очень надеюсь, что Кумысбеком Камшибаевым Қоңқабаева не будет называть после этого чемпионата мира, потому что он должен выиграть у Бахадыра Джололова. Очень надеюсь, что удастся ему это сделать, потому что хорошую форму набрал Камшибек и вполне способен взять реванш, потому что Бахадыр очень неудобный соперник для Қоңқабаева. Ну вот что касается сирийского боксера, то 2 поединка он успел в профи провести. Если верить сайту BoxRec, то нокаутом выиграл у своего соперника Мури Балогуна в прошлом году. Также выиграл у Фабио Эскобара. В 4-м раунде сам поединок был рассчитан на 6 раундов. Довольно активно начинает Камшибек Қоңқабаев. Бұл жекпе-жекте де есеп ашылатын сияқты, бұл жекпе-жекте де нокдаун болатын сияқты. Қоңқабаев өте тәжірибелі боксшы ғой, қанша дегенмен. Қазақ жанкүйерлерде асыға күтіп отқан жекпе-жек ол Жалаловқа қарсы кездесу. Жалаловты жайратып салса осы рингте, келесі кездесуде Камшибек Қоңқабаев. Хуму арена жарылып кететін шығар, құдай біледі. Ал Жалаловпен шығу үшін бірінші Қоңқабаев Млаевты жеңуі тиіс қазір. Бірінші раунд. Әзірге өте сенімді. Міне әрекет етуде рингте Қоңқабаев. Өте таза бокстасуда. Сақ жүр қазір ең бастысы рингте. Джеб соққылары. Сол қолмен нұқып барып, бір дайындап қорытынды соққыны сол қолмен жасауға тырысуда. Джеб соққыларын оң қолмен бағыттайды. Түсінікті солақай Камшибек. Знаешь, у Бахадыра Джололова в конкурентах сразу 2 казаха в этом весе. Добавлю, что Данабек Байгазе, который представляет Китай, этнический казах из этой страны, провел свой 2-й поединок. До этого он выиграл довольно сенсационного у Давида Чалаяна, вице-чемпиона мира 2021 года. Теперь выиграл у египтянина Юстри Хафеза резко и вышел в четвертьфинал. Данабек Байгазе. Мы видим, что Млаес активно идет на Камшибека Қоңқабаева. Это старается ему отвечать. Титула чемпиона мира пока у Қоңқабаева нет, но именно с высокой задачей завоевать золото приехал в Ташкент Камшибек. Но, думаю, многие помнят, как он боксировал в финале против Бахадыра Джололова. Тот поединок был довольно близким, но, конечно же, победу дали именно сопернику Қоңқабаева. И если встретятся вновь, а скорее всего это и случится, Қоңқабаев и Джололов, то, конечно же, здесь нужно прыгнуть выше головы и попробовать нокдаун отправить своего соперника. Поэтому будем держать кулаки за Камшибека Қоңқабаева и надеемся, что не серебряную, не бронзовую, а именно золотую медаль он завоюет. Әрине сенім мол. Үміт зор. Камшибек Қоңқабаев. Бірінші раунд сенімді түрде жеңді. 5 төрешінің 5-еуі де жеңісті Камшибекке беріп отыр. Бірінші раундта көрдіңіздер, ауыр соққы болды. Есеп ашуы да мүмкін еді. Рефери төреші дегенмен есеп ашқан жоқ. Бұл жерде өте қызық жалпы жайт, жағдай айта отыруымыз тиіс. Рефери есеп ашуы мүмкін, нокдаун тіркеуі мүмкін. Дегенмен қапталдағы төрешілер ол нокдаунды есепке алмауы мүмкін. Осындай қызық. Осындай қызықтар бар бұл әлем біріншілігінде. Судейство, конечно, нас удивляет. Только что один из коллег заявил, что это, наверное, самый скандальный чемпионат мира за всю историю. Ну, наверное, так судить не берусь, но другое дело, что очень много скандалов и пересмотр боя с участием Сакина Бибосынова
тому подтверждение, потому что Сакин 2 раунда забрал и, наверное, должен был одержать все-таки победу над своим соперником из Индии. Однако ABA вынесла вердикт отрицательный ответ. Ну, Конкабаев должен, конечно, сегодня пройти дальше в четвертьфинал. Уже выиграл он у россиянина Алексея Дронова. Да, не всегда корректные действия, не всегда правильно бьет Хамшибек Конкабаев. На этом внимание акцентировал рефери. В целом все по диктовку именно казахстанского боксера проходит. Да, сближается Млаес, но видно, что и технически, и по многим другим параметрам Млаес уступает Хамшибеку Конкабаеву. Очень опытный, 31 год. Долгое время сидел за спиной Ивана Дычко. Конкабаев зато поехал на чемпионат мира среди военнослужащих и там стал чемпионом мира. Теперь надеюсь, что и в любителях станет чемпионом мира. Но Джалолов, конечно, поддержка у него сумасшедшая. И для того, чтобы выиграть у него, нужно перебороть многие вещи. И ту ярость, яростную ненависть, которая была, вот, когда даже Волжас говорил, Конкабаев выходил из-под трибунки, то уже многие свистели в сторону Хамшибека Конкабаева. Хотя он не боксировал против Бахадыра Джалолова. То есть уже есть откровенная ненависть со стороны узбекских фанатов. Нужно отвечать. Зрелым, уверенным боксом, сумасшедшими ударами Хамшибеку Конкабаеву. И наверняка будут хорошие шансы для этого. Джалолов, конечно, не машина, но есть у него, конечно, слабые стороны. Этими сторонами нужно пользоваться. Наверняка Мырзагалиев Джанов и его подопечный об этом прекрасно знает. Нужно тщательно изучить. Бір қызығы әлеуметтік желіні бір бақылап отырсақ, өзбек жанкүйерлер сол 2 жыл бұрынғы Асланбек Шымбергенов Ғиясовты жеңіп қойды ғой өзбек боксшы. Таза жеңіс болды. Сол жеңілісті әлі мойындай алмай жүр. Хасанбайдың Сакен Бибосынға есе жіберуін сол әлем біріншілігіндегі өзбек боксшылар, жанкүйерлер әлі де қабылдай алмаған. Атырларда сол жекпе-жектерде енді айғайлап тұрып айтқан өзбек боксшы жеңген еді, қазақ боксшысының қолын көтерді. Қызық шешімдер. Өте қызық бір жағдайға тап болудамыз. Шыны керек. Конкабаевтың басымдығы артты. Екінші раунд барысында да сериялық боксшы да шыны керек. Сериялық боксшыға қазір сары қағаз берілуі тиіс. Сары қағаз көрсетуді қазір енді талап етуге болады. Бас төреші деп. Гонг жаңғырғынан кейін міне құлаштап ке бұрды. Ташуға заға булығып кетті сериялық боксшы. Бір соққылар енді діттеген жеріне енді нақты жетіп жатты. Қамшыбектің соққылары. Млаес мына бір жерде тепе-тең жоғалтып алған еді. Екі төреш 10-8 деген баға берді. Бұл енді Қамшыбек Конкабаевтың басымдығы еселенді деген сөз. Үшінші раунд алдында сериялық боксшыға не айтуды оның бапкерлері? Қарсыласты құлатып нокаутқа жібермесең жеңіс жоқ деп жатқан шығар. Ал Қамшыбек Конкабаев өте байыппен, өте сабырлы. Өз-өзін ұстауы жалпы рингте міне бойдағы сенімділік деген сөз да бұл. Басқа не айтуға болады? Жарайды, Қамшыбек Конкабаев қарсыласты техникалық нокаутпен жеңбей ақ қойсын. Дегенмен бұл әлем біріншілігінде жалпы қарсы жанкүйерлер күткен жекпе-жек болады ол анық. Келесі айналымда Қамшыбек Конкабаев Бахадыр Джалаловқа қарсы. Финалда көргісі келген көпшілік жанкүйер осы екі боксшыны. Дегенмен жеребе деген бар. Жеребеден асып ешкім ешқайда бара алмайды. Финалға дейін жол түйісетін болды. Есеп ашатын бірнеше бір сәт болды. Бір есеңгіреп қалған кездері болды Млаестің. Бас төреші рефери назардан тыс қалдыруда бұл жайттарды. Сериялық боксшы лас бокстасуда